Тағы да сәлем ютуб, бұл InfoKZ арнасы. Стайлшылар шеренесі туралы тағы да айтатын боламын. Кейбір нәрселерді айтқан жоқпын, себебі видео ұзақ болмасын деп. Мына видео түсірген кезде тек қана мыналарды қалай орнатады, соны көрсеткен болатын, және де расширениені өзін. Енді айтылмай кеткен нәрсені айтайын. Яғни расширение орнатылғаннан кейін мынан басатын болсақ, тікелей сайтқа кіреміз. Жаңа айтылған бұл сайтқа кіргеннен кейін мына жерде ең астына түсеміз, сайт стайлс деген кіретін болсақ, мында көптеген сайттарға теманы қолдануға болады. Міне, Google, Facebook, YouTube, Twitter, VK, яғни бұл расширениеде 363 сайтқа дейін істей беруге болады. Және де тағы да айтып кететін бір жайт деген, біз осы расширениені орнатқан кезде біз Google Chrome-да не істедік, соны барлығын біліп отырады осын жасаған адамдар. Яғни мына жер жалып тұр. Ендеше соны қалай білдірмеуге болады? Ол үшін настройка кіреміз, яғни барамыз дополнительные инструменты, расширение. Расширениеге кіргеннен кейін подробнен басамыз, сосын мына жерде параметры деген кіреміз. Сосын мына жердегі алып тастаймыз мынаны. Окей деп қайтадан обновить етеміз. Сол кезде мына жерде тұрмау керек. Сонымен бұл қысқа ғана видео болды. Әлі де тексеріп қараңдар расширениені жүктеп. Орнатып, яғни мынандай өзгерістер бар ма екен. Бұл InfoKZ арнасы, келесі видеода жүздескенше.